Кеш жарық. Бүгінгі әңгімеміз қазақстандық сот жүйесі турасында болады. Елбасының жүз нақты қадамында сот қызметін жақсартуға. Сол арқылы оның беделін көтеруге сөйтіп халықтың сот жүйесіне деген сенімін арттыруға бағытталған шаралар көрсетілген. Сонымен сот жүйесінде биыл нендей өзгерістер болды, осы және басқа да сұрақтарға бүгін Қазақстан Республикасының жоғарғы сот судьясы Бағлан Демесінұлы Мақұлбеков мырза әңгімелейді. Бағлан Демесінұлы, студиямызға қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді әлгінде айтып кеткен өзіңізге белгілі жүз нақты қадам ұлт жоспарында жалпы соттарға ерекше назар аударылған. Енді қандай жаңашылдықтар бар? Осы туралы айтып кетсеңіз. Бірінші кезекте Қазақстан халқын және әріптестерімді міне есігімізді қағып тұрған жаңа 2014 жылмен құттықтаймын. Тарих қойнауына еріп бара жатқан 2016 жыл мемлекеттік қызметтің басқа салалары сияқты сот жүйесі үшін де табысты жыл болды деп зор сеніммен айта аламыз. Елбасының бастамасымен өткізілген ұлт жоспарын жүзеге асыру барысында сот жүйесінің қызметкерлері де айтарлықтар қызметтер атқарды. Бес институционалдық реформаны жүзеге асыру барысында заң үстемдігін қамтамасыз ету жолында сот жүйесімен қыруар міндеттер атқарылды. Нақты тоқтайтын болсақ, осы 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап біздің республикамызда жаңа үш сатылы сот жүйесі жұмыс істеп, міне жылдың аяғында табысты жұмыс істегеніне көзіміз жетіп отыр. Бұл Қазақстан халқының соттарға жүгіну істерді қарау мерзімін, жаңағы олардың уақытын, қаржысын үнемдеу бағытында қабылданған шара еді. Бұл шаралар ойдағыдай жүзеге асырып жатыр. Сонымен қатар биылғы жылы мына судьяларды іріктеу және тағайындау мәселелері бойынша өте көп көңіл аударылып жаңалықтар енгізілді. Бұл жөнінде кезінде көп айтылған. Дегенмен қазір судьяларды іріктеу және тағайындау тәртібі күшейтілді. Судьяға кандидаттарға қатаң талаптар қойылып жатыр. Сонымен қатар болашақ судьяларды дайындау мақсатында Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының жанынан сот академиясы құрылды. Сот төрелігі академиясы құрылып жұмысын бастады. Қазір сот төрелігі академиясы болашақ судьяларды оқытып жатыр. Сонымен қатар ұлт жоспарында судьялардың халық алдындағы есеп беру тәртібін күшейту туралы айтылған және судьялардың жаңа әдеп кодексін қабылдау туралы мәселе қойылған болатын. Жұртшылыққа мәлім, биылғы жылдың 21 қараса күні Қазақстан Республикасы судьялары одағының кезектен тыс 7-ші съезі өтіп, съезге елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы қатысып, осы жалпы сот жүйесінің тәуелсіздік алған 25 жылдың ішінде жеткен жетістіктері туралы әңгімеленді және сот жүйесінің болашақта тұрған міндеттері мен мақсаттары айқыланды. Сот жүйесінің табыстары туралы айтатын болсақ, қазіргі таңда сот жүйесінің материалдық техникалық жабдықтау мәселесі толық шешілді деп айтуға болады. Ұлт жоспарында көрсетілгендей, қазір республикамыздың барлық облыстарында 382 соттарда аудио және бейне жазу таспалары толығымен орнатылған. Бұл сотқа қатысатын тараптардың құқықтарын қорғау жолында сот төрелігін жүзеге асыруға, сот процесін жеделдету мәселелерін шешуде үлкен рөл атқарады. Біздің сот жүйесінде басты жаңалықтардың бірі Қазақстан Республикасы жоғарғы сотының құрамында инвесторлардың қатысуымен дауларды қару мәселесін шешу үшін жеке мамандандырылған алқа құрылды. Осы алқада биыл шетелдік инвесторларға қатысты азаматтық даулар қаралып, өздерінің шешімдерін табуда. Сонымен қатар ұлт жоспарының шешімдеріне сәйкес жоғарғы соттың жанынан халықаралық кеңес құрылды. Бұл халықаралық кеңестің құру мәселесі мына халықаралық сот тәжірибесін зерттеу, мысалы мынау Дубай қаржы орталығының тәжірибесі, Сингапур қаржы орталығының тәжірибелері, осының барлығын мына біздің еліміздің экономикасын алға жылжытуда елімізге инвесторларды көптеп тартуға көмек жетіп болғандықтан осындай біздерде үлкен шаралар атқарылды. Сонымен қатар елбасының тапсырмасына сәйкес мына Астананың қаржы орталығының жанынан халықаралық арбитраж орталығын ашу мәселесі шешіліп жатыр.
ол жөнінде де баспасөз беттерінде көптеп айтылды. Бұған мысалы шетелдік мамандар тартылып жатыр. Мұнда англосаксон жүйесі бойынша жұмыс істелетін болады. Бірақ бұл жаңағы орталық біздің Қазақстан Республикасының сот жүйесіне кірмейді. Жеке ұйым болады. Мұнда шетелдіктердің тәжірибесін оқып үйреніп, оны біздің республиканың өміріне, тіршілігіне енгізу мәселелері. Енді атқарылған жұмыстар өте көп. Оның бәрін саралап айтатын болсақ, бұл жұмыстардың ең бастығысы, менің ойымша, мына Қазақстан жұртының, Қазақстан халқының республиканың сот жүйесіне деген сенімінің артуы, бұл сот жүйесінің жұмысының бас көрсеткіші осы деп білем. Қазір халық кез келген азаматтық дау болсын, әкімшілік бұзу істері болсын, бірінші кезекте сотқа жүгіну қажет екендігін жақсы түсінеді. Бізді қуантатын бір жағдай, қазір Қазақстан халқының мына құқықтық сана сезімі артып келе жатыр. Күннен күнге, жылдан жылға. Бұл біздің отандастарымыздың өздерінің бұзылған құқықтары мен бостандықтарын қорғау жолында белсенділік таныту үшін қажет деп ойлаймын. Сонымен қатар, қазір біздерде жылдан жылға мынау нарықтық қатынастардың тереңдеп елдің өміріне енуіне байланысты мына азаматтық даулардың саны өсіп келе жатыр. Бұл біздің еліміздің экономикасының қарқындап дамығанына куәсі. Экономиканың дамуының нәтижесінде біздің өмірімізге жаңа қоғамдық қатынастар еніп жатыр. Осы жаңа қатынастарды реттейтін жаңа заңдар қабылданып жатыр. Міне осы заңдарды қолдану барысында әрине құқықтық белсенділік халықтардың, құқықтық мәдениет деген құқықтық институттар өте қажет. Міне жылдың аяғы көрініп тұр. Сот жүйесі судьялардың жетінші съезінде айтылғандай, бұл жылды да табыспен аяқтап келе жатыр. Сондықтан мен ойлаймын, осы табысты ары қарай жалғастырып, 2017 жылда осы үрдісті жалғастырып отырып, сот жүйесі Қазақстан халқының құқықтары мен бостандықтарын қорғау жолында, жалпы заңдылықты үстемету жолында, әділеттілік жолында өздерінің қызметтерін жалғастыра береді деп. Сіз айтып кеткен жетінші съезд, судьялардың жетінші съезінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та қатысты, сол кезде оның айтқаны мынадай барды. 25 жыл бұрын нағыз құқықтық сот жүйесі болған жоқ деді. Енді өзіңіз сот жүйесінде 35 жылдай қызмет атқарып келе жатырсыз. Өткенге тарихқа көз жүгіртсек, кеше қалай еді, бүгін қалай еді? Судьялардың бедері қандай еді, бүгін қандай? Әрине, 25 жылда өте үлкен прогресс болды. Біз сот құқықтық реформасын халықаралық стандарттарға сай жүргізіп, алдыға қойған мақсаттарға жетудеміз. Бұдан 25 жыл бұрын сот жүйесі бүгінгідей тәуелсіз болды деп айту қиын. Ал сот төрелігінің жүзеге асырудың ең басты принципі, ең басты қағидасы ол соттардың тәуелсіз болуы. Бүгінде соттар тәуелсіз. Олар кез келген дауды, кез келген істі тек қана заңға және өзінің ішкі көзқарасына қарап қана шешетін болады. Бүгінде сот жүйесі сондай принциптермен жүзеге асып жатыр. Енді коммунистік партия кезінде онда идеология басқа болды. Сот жүйесі сол идеологияның шеңберінде қызмет жасады. Ал енді еліміз егемендік алып, зайырлы құқықтық мемлекет құрып жатқан жағдайда қазір нақты, шынайы сот тәуелсіздігі жүзеге асты деп айта аламыз. Тәуелсіздік алған бірінші күннен бастап елбасы Қазақстан мықты мемлекет болу үшін, экономикасы мықты, тұғыры мықты мемлекет болу үшін, оның тәуелсіз, тек қана заңға бағынатын соты болу керек деген ұранды көтерген болатын. Ол елбасымыз ол ұраннан бүгінде айныған жоқ. Өздеріңізге белгілі судьялардың жетінші съезінде жасаған баяндамасында осы ойын жалғастыра отырып, елбасы әрі де сот саласын алдыға қарай дамыту үшін, Қазақстан халқының әл-ауқатын жақсарту үшін жасалатын шаралар бар екенін нақты көрсетіп берді. Сондықтан кешегі өткенімізді түгел жоққа шығаруға болмайды. Оның ішінен бүгінгі біздің жұмысымызға пайдасы тиетін әсері бар қатынастарды біз алуымыз керек. Дегенмен тәуелсіздік мәселесіне келетін болсақ, біз осы 25 жылдың ішінде алдыға қарай үлкен қадам жасадық. Біз тәуелсіз елде, тәуелсіз сот жүйесінде қызмет етіп жатқанымызды мақтан етеміз. Қазір біздің қатарымызды толтырып жатқан әрбір жас маман бұл жағдайды өте жақсы түсінеді және өзінің қызметтерін осы принципті басшылыққа ала отырып жүзеге асырады.
мынау сот жүйесінің тәуелсіздігі, сот жүйесінің әділеттілігі сол сот жүйесінде басқа органдарға тән емес жауаптылығы, өкілеттіліктер бар. Осы өкілеттіліктерді жүзеге асыру ол жауапты міндет. Қоғамдағы саяси, экономикалық, әлеуметтік тепе-теңдікті сақтау сот шешімдерінің заңдылығына, оның негізділігіне байланысты деп ойлаймын. Сондықтан соттардың ешқандай қателесуге құқығы жоқ, ал қателеспей істі ойдағыдай заң бойынша қарау үшін судья тәуелсіз болу керек, жан-жағына алаңдамау керек, тек қана заңға және өзінің арына бағыну керек. Сол осы тұрғыдан алып қарағанда қазір біздің Қазақстан Республикасының сот жүйесі, онда қызмет етіп тұрған судьялардың бағы бар деп ойлаймын. Оның кейін біздің елдің сот жүйесінің тәуелсіздігін қазір халықаралық дәрежеде мойындап жатыр. Өйткені біздің сот жүйесінің қызметін деген халықаралық дәрежеде қызығушылар өте көп. Біздің сот жүйесінде болып жатқан реформалық өзгерістерді оқып үйренуге жылына шетелден көптеген мамандар келеді. Біздің Қазақстан Республикасының жоғарғы соты осы әлемнің 35 елінің жоғарғы сотымен құқықтық іскерлік қарым-қатынаста. Қазақстан Республикасының жоғарғы соты, судьялар одағы көптеген халықаралық ұйымдардың, мына ЮНЕСКО, USAID шеңберінде мүшелері. 2011 жылдан бастап Қазақстан Республикасының сот жүйесі халықаралық судьялар ассоциациясының мүшесі. Бұл келтірілген деректер біздің сот жүйесі тәуелсіз болмаса, халықаралық стандарттар принципіне сәйкес құрылмаған болса, қол жеткізбейтін жетістіктер еді. Сондықтан біз осы тәуелсіз жылдарында қол жеткен табыстарымызға мақтанамыз. Әрине, жеткен табыстармен шектеліп қалуға болмайды. Ол табыстарды ары қарай жандандырып, табыстың үстіне табыс қоса беру керек. Түсінікті. Әңгіменің басында сіз бүгінде халық бүгінгі сотқа сенімі артып келе жатыр дедіңіз. Сонда бұл азаматтарымыздың, халықтың құқықтық сауаттылығы артып келе жатырғанды білдіре ме? Әрине. Мен бағана өз сөзімді айтып кеттім, сот төрелігінің бас көрсеткіші халықтың сотқа деген сенімі. Осы тұрғыдан алып қарағанда, қазір біздің Қазақстан халқы, Қазақстан жұрты жақсы түсінеді. Өздерінің құқықтары мен бостандықтарын қорғау үшін сот органдарына арыздану қажеттігін түсінеді. Бұл халықтың құқықтық сауатсыздығының өскенін, құқықтық мәдениетінің өскендігінің дәлелі. Қазір әрине заң көмегіне жүгінетін жағдайлар болады, дегенмен қазір мынау соттарға түсіп жатқан, мысалы әсіресе азаматтық істердің санының артуы, бұл халықтың құқықтық сана сезімінің өскендігінің белгісі. Әйтпесе, мысалы, республикамызда 17-17,5 миллион халық бар ғой. Ал жылдан жылға, мысалы, істердің саны 150-200 мыңға, оның да көп мөлшерде артып келе жатыр. Бұл бізде қоғамда заңдылықтың сақталуының ғана куәсі емес, бұл халықтың сана сезімінің артуының куәсі. Халық қазір түсінді, барлық даулар заңдылықтың бұзылуына, құқықтың шектелуіне байланысты тек қана сотта шешіліп, сотта нақты шешімін табатын халық түсінді. Елбасы айтқандай, министрлікке, прокурорларға, президент әкімшілігіне шағымданудың қажеті жоқ. Халықтар қазір біледі, кез келген дау бойынша сотқа барып арызданса, бұл мәселе сотта түбегейлі шешілетін болады. Биыл сіз инвестициялық дауларды қарайтын мамандырылған алқа құрылды дедіңіз. Иә. Енді бүгінде осы күнге дейін қандай даулар қаралды бұнда? Қазір міне бір жыл бойы бұл алқа тиісті жұмыстарын атқарып жатыр. Мынау инвесторлар біздің елге өзінің қаржысын салып, соның кейін кейбір мысалы қолайсыз жағдайлар болған жағдайда сол қаржысын қорғап қалу, өздерінің мүдделерін қорғап қалу үшін мамандандырылған соттың болуын талап еткен еді. Міне бұл жағдай биыл мына ұлт жоспарына сәйкес оңтайлы шешілді. Бізде жалпы инвесторлар, ірі инвесторлар және инвесторлар болып екіге бөлінеді. Мысалы инвесторлардың даулары біздің Астана қалалық сотында сонда мамандандырылған алқа бар, сонда қаралады. Соның кейін олаған шағым келтірілген жағдайда жоғары сотта қаралады. Ал ірі инвесторлардың дауы бұл инвестицияның мөлшеріне байланысты. Олар бірден жоғары сотқа шағымданады, бірінші заттағы сот тәртібінде қарау үшін. Мұндай істердің бірінші істер біздің жоғары сотта қаралды.
заң бойынша шешілді. Егер соттардың жаңағы мамандандырылған алқаның шешіміне риза болмаған жағдайда инвесторлар өздерінің заңда көрсетілген тәртіппен шағымдарын келтірді. Мен ойлаймын, олар бұл алқаның жұмысына қанағаттанушылықпен қарауда қазір. Түсінікті. Балан демесінің ол өкінішке орай бізге берілген уақыт өз мәресіне келіп жетті. Енді алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келіп осындай маңызды ақпараттармен бөліскеніңіз үшін алғысымды айтамын. Рахмет сізге. Жұмысыңызға сәттілік, табыс тілеймін. Жақсы, сау болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасының жоғарғы сот судьясы Бағлан Демесінұлы Мақұлбек мырза болды.